милициялардың жаңағы коробка заттарды елдің коробкасын аяқ киімін ұрлап машинасына тығып атқан. Пожарниктердің ұрлап машинасын тығып атқан. Өздері машинасын ашып коробканы салып жатыр. Телефонда бар, соны интернетке жібереміз. Құлагер Әмбебап базарының саудагерлері кеше көмекке келген құрылым өкілдерінің әрекетін осылайша еске алуда. Нанымызды тауып отырған базарымызды қасақана өртеді деген олар бүгін көшені жаппақ болды. Алайда полицейлер оған тосқауыл қойды. Ай, қыздар! Бұл мен соңғы екі айда болып отырған барахолкадағы екінші өрт 13-ші қыркүйек күні Олжа, Аян, Керемет, Алатау базарында оқыс оқиға болған еді. Тілсіз жау ол кезде 5.4 мың шаршы метрді шарпып өткен. Бұл жолы 3.5 мың шаршы метр отқа оранды. Дәлірек айтқанда 300-ден аса тауарға толы контейнерлер жанып кеткен. Пожар, это планированный пожар. Даже люди видели. Подожгли. Неге келіп өртеп халық мынандай қиянат жасап, халықты жылатқан ол дұрыс емес. Біздің елдің басшыларын дұрыс емес. Мысалы біздің бәріміз көріп жатырмыз, халықтың арасында кеше кетті, есіміп өртетті деген. Есімді біз қарғап жатырмыз. Бар халық қарғап жатыр, өтірікпіз сұрайды. Естеріңізге сала кетейік, өткен айда қаладағы 26 базарда өрт қауіпсіздігі жөнінде 300 заң бұзушылық анықталған, әкімшілік жазаға 40-тан аса адам тартылған болатын. Жуырда Астанада өткен әкімдер брифингінде Есімов базар саудагерлерін жергілікті билікке айдап салушылардың барын айтқан. Олардың Астанада тұратын құрылтайшылар бар. Егер олар бақ арқылы айтақтауларын арандатуын қоймаса, мен олардың аты-жөндерін жариялаймын. Олар өте танымал адамдар. Біз ештеңеге қарамастан базарларды тәртіпке келтіру жұмыстарын аяғына дейін жеткіземіз. Көпшілік Есімовті күткенімен зардап шеккен саудагерлермен Алатау ауданының басшысы кезікті. Ол өз кезегінде барынша көмек беретіндерін айтты. 15 адамнан тұратын жұмысшылар тобы құрылып, онымен өзінің тығыз жұмыс жасауға дайын екендігін де жеткізді. Сондай-ақ бұл істің артында шенеуніктер тұр деген сөзді жоққа шығарды. Менде анадан туған, менде адам қалай мен осы біздің әкімшілік келіп мемлекеттің қалай мен үйіме барып жата аламын? Ертең бар ғой, құдай бар ғой, әр кім қалдың шығады. Сондықтан біздің мемлекет ондайға бару мүмкін емес. Жалдау ақысын жаңа жылға дейін алдын ала төлеп қойған құлагерліктер базар болашағына алаңдаулы. Басымызда бір емес бірнеше несие бар деген олар банктер біздің жайды түсіне қоймас дейді. Базардан нәпақа тапқан жұрт тым құрығанда аз күн талғажау етерлік дүниемізді базардан шығарып алуға болар еді дейді. Алайда өрт сөндірушілер өз жұмыстарын ойдағыдай атқармаған. Кеше пожарный келген кезде, пожарныйдың бір шлангысының бәрі таза емес, бәрі тесік. Сұрда ағып жатты судың бәрі. А сондай біз не боламыз, біз жүрісіміз не бол? А біз деді өзіміздің затымызды алуға мейсалар кіргіздірмеді. Кіргіздірмеді мейсалар. Мені қаладың иттерін бәрін алып шығып атым, а мейсалар мен айқасып әрең шықтым. Мені ұрықта жіберді мейсалар. Қазір жұрт оттан аман қалған тауарларын шығаруда несие алғандардың тізімі жасалып, әрбір құлагерліктердің шығындары хатқа түсірілуде. Бұл ақпарлар жергілікті билік өкілдеріне жөнелтілмек, ал прокуратура тарапынан барахолкадағы өртке қатысты қылмыстық іс қозғалып отыр.